Бүгін инстазонда Қайрат Нұртастың жан-жары Жұлдыз жағымды жаңалығымен бөлісті. Настасия Самбурская ата-аналарға кеңес берді. Бейонсе оқырмандарын Хэллоуинмен құттықтады. Толығырақ дәл қазір көріңіздер. Жұлдыз Абдукаримова желіге қызы Алаудың суретін салды. Хабарлауынша, танымал отбасының екінші қызы Мисс Олимпиада 2018 байқауында бас жүлдені жеңіп алған. Ал байқау Анталияда өтіп жатқан көрінеді. Қуаныштарыңызға ортақпыз. Настасия Самбурская желге әрекетсіздік мені жегідей жейді деп жазып суретін жүктеді. Сондай-ақ сұлу өзгеру үшін дүйсенбіні басқаның көмегін күтудің қажеті жоқ екенінде ескерткен оқырмандарына. Инста тұтынушылар бұл жазбаға қалжыңмен жауап беріп, кейбірі Самбурскаямен келіспейтінін жазған. Леди Би жанкүйерлерін Хэллоуинмен ерекше құттықтады. Ол 1993 жылғы Тони Брэкстонның альбомының мұқабасындағы суретіне ұқсап, шашын кесіп, дәл Брэкстондікіндей киім киіп алған. 2 миллионға жуық жанын атқан суретті. Бүгінге осы, келесі кездескенше.